Алматыда түркі тілдес мемлекеттер арасында жоғары оқу орындарының қауымдастығы құрылды. Шығармашылық бағыттағы меморандумға сай, ендігіде Қазақстан, Әзербайжан, Түркия мен Өзбекстан университеттерінде академиялық білім беру мен ғылыми зерттеу жаңа бағытқа түспек. Өнер мен мәдениет саласындағы жастарды қамтитын келісім аталған елдер арасындағы ынтымақтастықты нығайтуға бағытталып отыр. Бұл енді үлкен бастама білетін адамдарға, өйткені түркі тілдес елдерінің жоғарғы оқу орындарының бірігуі, соның творчестволық бағыттағы, соның ассоциациясы құрылуы, бұл деген болашаққа деген үлкен қадам деген сөз, бұл біздің тарихымыздың, тамырымыздың, сол өткеніміздің қайта ояну деген сөз. Соған біз үшін бұл үлкен мәртебе.